материалды ләзеттің бәрі бұл шығыннан келеді. Ана ақшаны малай сияқты жұмсай алу, ақшадан жоғары болған кезде ғана сен ана ақшаң сияған бір ақшаң болады, есеуін басқара аласың. Қуанышпен оянасың, мен емес, сол сезіммен. Иә? Теорияда любой әйел 101 роза алса қуанатын солай ғой. 90% әйелдің жауабы қандай болады? Хорым айтайық қандай? Не үшін шығындандың дейді? Әйелдер не үшін түрк сериалын көретінін білесіз бе? Не үшін? Өткен ана жердегі проблеманы көріп өзінің шүкір дейді ғой. Айт, ал бір нәрсе деп айтшы. Айтып отырсаң. Шүкірмекпін десең ешқайда мұнда. Ол сияқты ақшаң жоқ бірақ. Дух сондай. Ана пастель ауыспайды да көпші. Қайдан білесіз танысыңызды? Білмеймін, байқаймын. Армысыздар, құрметті көрермендер, мінекей 3-ші маусымның 2-ші шығарылымы. Біз форматты өзгертіп жатырмыз. Біз қазір көптеген эксперименттер жасап жатырмыз. Соған бүгін көздеріңіз жетеді. Біз енді сіздер сұрадыңыздар, өткенде қарапайым адамды сахнаға немесе жаңа бағдарламаға шақырып, соны разбор жасаңыздар деген сияқты, бүгін арнайы мына жерге аудитория шақырдық. Сол аудиториядан арасынан қызық сұрақтарды бүгін тыңдап көретін боламыз. Ол форматқа қалай дейсіздеріңіз алар? Формат әдемі. Тем более келген кісілер біздің интернет маркетинг курсының студенттері. Студенттері, иә. Иә, соншама білім құштар, білімге іздеп келген тек қана сөзде емес, қоңға адам ақшаларын қойып келген кісі болғандықтан сұрақтары сапалы болады деген үміттеміз. Аха. Маған жаңа сұрақтар жіберді. Сұрақтардың арасынан маған Нұржан Абилов деген бауырымыздың сұрағы қызық болып тұр. Соны қойып көріңіз, әрі қарай біз соны разбор жасап көрейік. Отырып қала беріңіз, айта беріңіз, аха. Маған сұрағым ақшаны жарату стратегиясы. Мен ақшаны тапқанның өзінде оны жаратқан кезде ләззат ала алмаймын да. И оны кінәлі сезінесіз жаратқан кезде. Кінәлі сезі андай ләззат ала алмаймын да тапқан ақшамнан. И оны ақшаны дұрыс қалай ұстау керек, қалай жарату керек деген сияқты. Өте керемет сұрақ. Иә, әдемі сұрақ. Мейірбек мырза бұл тақырыпқа қарай зерттеген. Рахмет, Нұржан мырза. Негізі шынымен ақша жарату тақырыбына келген кезде менде мысалы өмірімде бірнеше андай бір өте қатты уайымдаған кезеңдер болды да. Ол сол сәттердің бірі өмірімдегі ақша жаратуға келген кездегі. 2018-дің жаңа жылы еді. Мәскеу ма? Мәскеу, иә. 2018-26 желтоқсан. Мен ол оқыған айттым ба айтпадым ба, қазір соны айтып көрейін. Иә, желтоқсан айы, сол кезде Мәскеуге бардық. И сөйтеді де, Қуаныш мырза жаңағы екеуміз үлкен сауда үйіне кіріп, айтты қазір кейін деді. Любой қарама деді ақша қанша бар, кейін ала бер деді. Сонымен деген, бірақ... Қасында стилист бердік. Қасында стилист бар. Айтты, қазір сен бірдеңе сезіну керексің деді. Егер біріншісінде жаңа өзің кінәлі сезінсең жаңа ақшаны жаратқаннан, тағы да ал деді. Екіншісінде болған кезде маған хабарласты деді. Жоқ, екіншісі болғанда тағы ал, үшіншісі келейін деп жатқан кезде хабарласты деді. Сөйтті, өзі кетіп қалды үшінші жағы тамақ ішуге, біреу кездесуге. Сөйтіп мен стилист алып алдым, сөйтіп стилистпен барып алып жатырмыз. Бір жерде бір уақыт қарасам, бір магазин кіріп шықтық, сол магазиннен 700 мың теңге шықты. Жесті, киім, оға дейін мен 700 мың теңге ешқашан өмірімде киімге жаратпағанмын. И менде не басталды, бір түрлі жаман болып қалмаған жерші. Жақсы, арға, и анау айтады, жаңа стилист көріп тұр түрменше, жалғастырамыз ба дейді, жалғастырамыз. Сөйтіп тағы бір магазинге барып, бір классикалық киімдерге. Ана жерден ұнады киімдердің бәрі, алып жатырмыз, алып жатырмыз. И сөйтеміз де соңында қарасам... Процесс ұнап жатыр. Иә? Процесснен ләзі шаршап кеттім бірақ уже. Сөйтіп соңында шөт шығарды, қарасам 3 миллион теңге тұр да? Деп тұрған жерде ше. Теңгеге айландырсам. Ана жерде бір жаман болып кеттім. Сенесіздер ме? Ауылдағы нағашым есіме түсіп кетті өзіне ше. Не үшін екенін білмеймін. Анау 3 миллионды ағашым, егер огород ексе, ол 2 жылда табады ғой, еще ол таза болмайды ғой деп өзін өзім кінәлап жатырмын да жерде басталды. И менде сөйтіп Қуаныш мырзаға хабарласам, Қуаныш мырза келіңіз келмесеңіз болмай жатыр деймін да. Болды қазір келемін дейді. Бір сұрақ қойып үлгердім да, духи алып үлгердіңіз ба деп ше. Сөйтіп жоқ дедім да, сонымен деген енді екінші магазиннен шыға алмай жатырмын ғой мен әлі. И сөйтіп Қуаныш мырза келемін дегенше, ойлаңызшы, үшінші этажым бар, екінші этажым, түсемін дегенше ана киімдерді өткізіп жіберсем ба деп ойлап тұрмын, айтыңызшы. Дата өзім кінәлі сезінген, жүрегім айнып өз өзімнен. Сондай құсқым келеді ана жерде ше. Білмеймін жек көру. И кейін Қуаныш мырза өзінің опытын айтып берді, сондай кез болған да. Вот сол кезде менде өмірде сондай болған. Өзіме көп ақша жаратқан кезде өзім ойымдағыдан. Бірақ ең қызығы кейін Алматыға келгеннен кейін уже бұрын мен қымбат деп ойлаған заттар қымбат болмай қалды да. 100 мың, 200 мың деген маған уже андай не болды. Ең қызығы көп ақша табуға деген жалаңшылық менде кейін. Наоборот. Вот содан бір какой-то бір этап өту керек. Қуаныш мырза, не үшін мен сол кезде қинадыңыз, өйтіп жүрегімді айтып, енді айтыңызшы осыны. Жоқ, өйткені мен біріншіден партнерім ғой. Партнерім. Жұмыс істеп жатырмыз.
Егер мысалы үшін айталық, мен мынанша бір сумма тапқым келеді деп айтам, мен. А бұл партнерім, ол кісіге ол сумма некомфортно болатын болса, соответственно, оның басында жаңа какой-то патолог дейсің. Бұл кісінің шектеуі менің бизнесімнің шектеуі болады да, по идее. Соответственно, ол шектеуді алып тастау керек болды. Шектеуді алып тастау үшін олар бір ғана жаттығу, бір ғана жаттығу бар. Ол неадекватты сумалар дейсің. Например, Артем айтады, менде ондай болған, Ибицаға барған, Испанияда. Сол жерде дейді, депозит 20 000 евро шықты. Депозит ол шот емес, депозит 20 000 евро. Қойсын деді. Қуаныш деді, маған ол мәселе ода емес дейді, просто депозит 20 000 евро болады деген білмейсің ғой сен, жаңағы бір клуб таш. Вот содан кейін менде басында кетті дейді, как бы андай бір какой-то бір вообще бір ограничение кетті дейді. Сондықтан бұл өз классикалық жатты ғой, когда сен неадекватно үлкен сумма жаратасың. Бірақ ол сумма өзіңе болу керек, андай бір қайырымдылыққа емес та. Там қайырымдылыққа емес. Та туысқанға бір көмектесу емес. Конкретно өзіңнің саған ұнайтын нәрсе. Өзі әдетте или бұл қыдыруды қатты көмеспей қалу мүмкін, сенімен алсаң болмайды. Конкретно өзің болу керексің. Енді қазір осы киім, көлік болу мүмкін, именно өзіңе арналған. Осыны тереңірек қазып көрейші, осы тақырып не үшін кінәлі басталады адамда ша? Иә, мен мүмкіндік болса, микрофон берсеңіз, мен жаңа сұрақ көрейші. Жалпы қандай суммада әңгіме болып отыр? Қанша сумма? Қанша табасыз айына жалпы? Айына 0 теңге. 0 теңге тауып ақша жаратсаң, кінәлі сезіну нормально. Қазір прямо қазір 0 теңге, одан алдын 300 мың теңгедей, 400 мың теңгедей табатын айына. И так сұрақ қандай еді? Өзіме максимально мен 50 мыңнан жоғары не ете алмаймын ғой. Жаратпайсыз да? Иә, телефон алу бөлек енді, просто андай қыдыру деген секілді ше. 50 мыңнан артық болмайды уже. Керемет. Жалпы мен ойлаймын, өзіне ақша жарату деген нәрселер, біз енді үлкен сумма тұрайып жатырмыз, үлкен сумма бұл әркімге әрқалай. Біреуге мысалы үшін 500 мың теңге, сол кездегі Мейірбек мырзаға там 3-4 миллион теңге. То есть әркімнің өзінің бір несі бар, лимиті бар. Бірақ негізі бұл қашан болады, когда ақша уже сенде қомақты дәрежеде жиналған кезде. Сенің ойынша. Бірге 500 мың, бірге 600 мың разница жоқ. Оған дейін ол ақша жарату деген патер емес, қатты ойлаймын, керек емес деп ойлаймын, ол жерде патер емес. Өзіңнің эмоцияңа жарату қатты қажет емес ол жерде. Ол жердегі стратегия бірақ қандай қай жаққа жарату керек? Ақша ол адамның өзінің қабілетін жарату керек. То есть мысалы үшін Мейірбек мырза 4 миллион деген курс алса, үйтіп құсқысы келмейтін еді. Онда, то есть қатты ондай келмейтін еді да. Сондықтан мен ойлаймын, егер 1 миллионға дейін может быть даже ештеңкеге алмай, өз үш нәрсеге айтамын ғой, үш нәрсе жаратылу керек адамшы. Біріншісі адамның өзіне, өзінің жаңағы денсаулығына, психикасына, тамағы несі бар, понятный жоқ, тұратын жері бар, понятный нәрсе. Үшіншісі бұл міндетті түрде аз болған сайын көбірек. Бұл адамның өзінің дамуына жұмсалу керек. Ақша жұмсалу керек. Міндетті түрде қабілетке. Бұл қараңыз, YouTube-тағы видеоларыңыз бұл қабілет бермейді ол. Просто так. Так бір мысль. Иә, ақпарат. Бұл ақпарат бүкіл адамға өміріне пайда бермейді. Не ол бір оның басында бір багаж болу керек. Бірақ ол ақпарат болмаса да болмайды. Жалпы ішімге пайда бермейді. Иә. Бірақ минимально такой бір базовый білімдер керек. Сондықтан одан қатты пайда жоқ. Бұл не емес? Дамытып отқан нәрсе емес, белгісі ол өтірік. Егер YouTube-та көрген, там бір ашын бір курстар болады ғой, бір көресің, тыңдайсың. Бұл емес. Именно қабілет. Қабілет бастапқы этапта желательно, вообще мейлінше мүмкіндігі бар болатын болса, бұл ақша алып келетін қабілеттер. Өйткені неге 500 мың, 300 мың жетпейді ғой? Көбейту керек қой. Ол ақша алып келетін қабілеттер. Ол ең оңайы, ең жақсысы және оңай кіретін нәрсе бұл әрине бұл сату. Сату. То есть бұл жерде сату менеджері болуыңыз мүмкін, сату менеджері, официант болуыңыз мүмкін. Бұл прям мүмкіндік болса, осыған жұмсау керек. Неге? Өйткені ақша табу қабілеті маңызды. Сөйлесе алу, сата алу, көндіре алу. Бірінші нәрседе, бірінші кезекте. Екіншісі, коммуникация бар, қолмен жасайтын там сайт бар, таргет бар, там басқа. Осы қабілеттерге. Осы қабілеттерге сізге жұмсау керек, аялмай. Өзімнен мысал берейін, кейс берейін. Мен Түркияда оқып жүрген кезде 18 мың теңге стипендия алатын. 18 мың теңге стипендияның, ол кезде бізде курс-мурс деген қатты дамымаған еді, ол кезде 18 мың теңге стипендияның есінде сол кезде, өйткені қосымша табыс болды, оны да мойындау керек. Бірақ именно сол стипендияның, 18 мың теңге стипендияның мен примерно 10-12 мың теңгесіне журнал алатын барып. Там Forbes оқитын, там кітаптар алатын, міндетті түрде. Менде көп кітаптар болатын, жай журналдар болатын. Не үшін маңызды? Өйткені сенің жаңағы бұл ақша мынандай бір жаңағы алдыңғы эфирді көрген болсаңыздар, Ескендір мырзаның жақсы бір сөзі бар жаңағыдай. Себеп салдар. Анау ақша өзінен өзі көбеймейді ол. Иә, Алла тағала беруі мүмкін, ол бөлек әңгіме.
Bırak o yüzden öz köymeydi. O kandaya köymeydi, o kabiliyetlerimin. Sonuçtan bu jöldeki iki strategi. O da en nok katerlikke tüsüet bizde. Nok katerlikke tüsüet. Men akşa tabulayın, odan gen barıp isteyim degen. Ağılı bulmaydı, akşa tabu için de oğan bir sebep tersi alıyorum. Sonuçtan mülüyüm, sizden kinalı sezimden oğanız, okey, katı problemi yok. O jöldeki. Bırak, kazırga imenna azğana akşanı, bu adam özünün kabiliyetine jönüse var. Ötkene az akşa, akşan köymeydi üçün. Мысалы, толығырақ айтуым мүмкін, жаңа қандай қабілеттер. Hard skills, soft skills деген бар, бірақ именно ақша табатын. Өкінішке орай, біз ақша табатын қабілеттерге шыңдамай, ойлаш, қабілетін жоқ. Мысалы, сен мотоцикл айдай алмайсың, қабілет ол мотоцикл деген. Сен ол қабілетің жоқ, бірақ мотоцикл айдағың келеді, и мотоциклда каким-то образом жету мүмкінсің сен. Каким-то образом жету мүмкінсің. Бірақ барып аварияға түсесің. То есть қабілет маңызды. Сондықтан да бұл жерде білім, там именно там информациядан бөлек міндетті түрде ақша алып беретін қабілетке ақшаны қазір жұмсау керек. Бұны мен қайталайып отырмын, түсініп отырмын. Жауабыңыз қатты ұнамауы мүмкін, бірақ бұл железо бетон жұмыс істейтін стратегия. Қош болсаң, мен бірнәрсе қоссам болады ма? Бұл әрине. Мына кісіге қарап отырмын да, бұл менде де примерно осындай ситуация болған. Бұл кісіден андай логика сияқты, бірақ қатты айтсам ренжімеңіз. Андай да, менің өміріме ақша тек қана түсуге келу керек, болды ол шықпау керек та. Сондай логика бар да негізі адамдарда ше. Мысалы, ақша келеді, ол жаратылмау керек деген. Жаратылған әр сума оған больно. Больно. Енді бұны мен Қуаныш Мырзаның бір техникасы арқылы шештім, бұл техниканы. Ой, бұл мәселенің өзінде де болды. Сіз кез келген адам негізі ақиқаттың бетіне қарауға қорқады. Ол айына қанша ақша жарататынын білмейді. Табатынан бұрын жарататынын білмейді. Сол үшін оған әр жаратылған сумма больно болады. Сол үшін менен кішігірім кеңес, бұл өзіңіздің өміріңізді кәдімгі расходтарды жазу. Таблица. Иә, таблица ретінде. Так, мен кредитім мынанша, арендам мынанша, там комуслугам осынша, арендаға осынша жұмсаймын деген сияқты бәрін жазасыз. Кәдімгі шындап тұрып жазсаңыз, ана жерде шоршисыз ана сумалардан. Сосын сіз білесіз, айына қанша ақша сізге керек екенін, соған байланысты уже жаңа Қуаныш мырза айтқан сияқты қабілеттеріңізге ақша саласыз, сол кезде уже сізге жаратқан ақшаңыз не бөліне болады. Өйткені қараңызшы, сіз қазір келген ақшаны сіз барлығын ұстап қала алмайсыз. Сіз сондай логикамен өмір сүретін сияқтысыз. Ол по-любому кетеді. Қазақтарда сөз бар ғой, шығыс болмай кіріс болмайды дейді. Сол сияқты сіз соған ана қағазға жазған кезде сіз көнесіз ол суманы кететініне. Сол кезде бөліне болмайтын сияқтысыз. Иә, өте жақсы нәрсе. Мен сол кезде Гранд Кардонның керемет несі бар. Сол кезде де сөзі бар, маған қатты өткен. Содан кейін мен қатты негізі пошта ол да көмектескен, қатты мені ерінді ұрпайтын. Былай айтады да, мынау ақша, мынау ақша бар ғой. Бұл әрдайым біреудің ақшасы дейді. То есть, например, мынау ақша мен біреуге беретін ақшам, мен алатын ақша да біреудің ақшасы. То есть, ақша бұл өзі ақшаның, Ескендір мырза ұлттық банкте жұмыс істеген, ақшаның анықтамасы ретінде қандай Ескендір мырза? Университетте оқып жүрген кезімізде мұғалім сабаққа кірді да, ең бірінші сабақты мен есімде қалтасынан әмиянын алып шықтым, ішінен ақшаны алып шықты, бізден сұрады да, мынау не деп ше. Біз бәріміз жамырап ақша ақша деп сөйледі. Сөз айтады, бұл ақша емес, бұл ақшаның өлшем бірлігі ретінде ғана бұл валюта дейді. Мына үстел ақша, егер бұл біреуге керек болатын болса, менің білімім ол ақша, менің уақытым ол ақша, менің энергиям ол ақша, яғни ақшаның көрінісі көп деді да, ал мынау жай ғана соны өлшеу құралы ғана. Бұрын бұл болмаған кезде, мысалы біз қазақтар оны қоймен өлшедік дейді. Мен қазып берсең, мысалы, екі қой беремін деген сияқты. Там біреулер бөтелке, арақпен өлшеді. Кімдер пұл дейді жаңа, матамен өлшеген өзгертер. Біреулер, яғни әркімде өлшеу құралы әртүрлі болды. Мынау доллар, теңге деген ол жай ғана соны бір ана ортақ өлшеу құралы ғана дейді. Бұл ақша емес. Бұл емес мәселе деп түсіндіріп отырды. Ақша деген, яғни сенің жаңа білімің, қабілетің, уақытың, денсаулығың, сен соның бәрін осыған жай ғана айырбастайсың дейді. Белгілі бір курспен. Керемет. То есть ақша, енді құдай айтты, валюта, теңге, бұл негізі айырбас құралы. Болды. То есть, мысалы үшін қазір сізде айталық, сен маған сайт жасап бер, мен саған екі кофе беремін деген біртүрлі ғой. По сути сол ғой негізі. Болмаса сен маған литр әкеп бер, мен саған үйімде квартира тұрасың десең де, енді біртүрлі не ғой, айналым ғой. Бұл бұндай болмас үшін бір ғана ортақ бір көрсеткіш берген ол қандай? Ол теңге, или доллар, или рубль, кімде қалай разница жоқ. Сондықтан бұл теңгенің табиғатындағы бар нәрсе өзі ақша айналымы деген экономикада көрсеткіш бар. То есть это вот қанша объем болып отыр. Сондықтан да сіздегі ақша бұл қараңыз, сіз тұрсыз мына жерде. Сіз потоктың ішіндесіз да, то есть ақша айналымы ішіндесіз. Ұстап қалу невозможно, вот мүмкін емес. Сен саған бір жерден келу керек, сен біреуге бересің. Мен мысал айтайын, мен ақша таптым, түсті, біреулерден алдым.
взамен басқа нәрсе беріп мысалы үшін. Бірақ мен ақшаны жаратам. Ақша жарату деген нәрсе вроде жаман сияқты, бірақ ақша жарату деген не ол? Мен нянькамның ақшасы. Көмекшімнің ақшасы, машинамның мойкасының ақшасы, массаждың ақшасы, киімнің ақшасы. Көп қой, расход тұрып қой. То есть менің жаратым деген нәрсеме бір нәрсе алдым взамен. Бірақ как бы оларға ақша түсті. Менің түскен ақша оған кіріс. Мысалы, массажшыға айтты, кіріс. Бірақ ол май алады, бір нәрсе алады, тағы бір көз жаратады деген сияқты ғой. Сондықтан ақшаның өзінің несі, жаңағы табиғатында бұл айналым бар. Бұдан қатты напрягаться болмайды, то есть жаңағы неге байланысты. Жаратсам жаман болады. То есть бірақ одан бөлек негізі өмірдегі бүкіл нәрсе, бүкіл ләззат материалды ләззат, материалды ләззат. Бақыт деген нәрселер емес, денсаулық емес. Материалды ләззаттың бәрі бұл шығыннан келеді. Шығын болғаннан келеді. Например, айталық, мынау шай ішіп отырмын, өте әдемі шай екен, мықты екен. Мынау таза шығыннан келетін ақша. Егер мысалы үшін Нұржан мырза бізге осы шай жасап береді, ол кісі қант сатып алмаса, қантқа ақша жаратпаса, мынаша қант болмайды. Шайға жаратпаса болмайды, үстіке болса болмайды. Мысалы Сайын мырза бар, біз мына заказ беретін коробканы. Заказ келмесе мына болмайды. То есть менде кофе болмайды. Бірақ мен бұған ақша төлемесем, шай баған келмейді. Мен шайдан, ыстық шайдан мен ләззат ала алмаймын. Тура сондай, телефон сондай, машина сондай, квартира сондай, киім сондай. Кез келген нәрсе бар. Біз неге өмірде кейде кайф ала алмаймыз? Негізі. Мысалы үшін айтайық, жақсы ваннада түсу кайф болса, бірақ жақсы ваннада шығыннан ғой. Сондықтан да біз егер шығынмен достаспайынша өмірге материалды, ақшаның бір ләззатын алу өте өте қиын. Шығыс нормальный нәрсе. Мен байқағаным мысалы кезінде өзімде де ең алғашқы ақша жетпей жүрген кездер, бизнес модусқа барған кезінде, досымнан қарыз алып барған кездерімдегі сол состояние примерно ойлап отырмын да қазір, не көмектесе деген сияқты. Ең бірінші мына ақшаға деген көзқарас по-любому психология деп тіреледі да. Біздің көптеріңіз қазір сіздер интернет маркетинг құралдарын үйреніп отырсыздар. Таргетті үйреніп отырсыздар, сайт жасауды үйреніп отырсыздар. Енді келесі кезек оны барып біреуге сатпасаңыз қазір сол қабілетіңді, соған реклама жасап соны қызықтыра алмасаңыз сол қабілетіңізге. Сізге ондай ақша бермейді. Ал сіздің жаңағы жаратудан қорқып отқаныңыз, ол сіздің просто жай ғана ең алғашқы ақшадан қорқуыңыз. Ол ақша қорқу бастап кезеңде біз өмір бақи ақша жаңағы өте маңызды құндылығын шығарып жіберген де, біз как будто қатты маңызды өте қатты маңызды қылып жіберген, и бізден үлкен болып кеткен ол слишком, біздің басымызда қорқыныш болып. И анаған неден қатты қорқа береміз анан. Бір жаратып қойсақ бітті, ана как будто бір өміріміз бір қатты өзгеріп кететін сияқты, бұдан кейін ақша келмейтін сияқты. А сіз ойлаңызшы, сізге әлі талай ақша келеді. Мысалы, мен оны қайдан байқадым анау? Досымның туған күніне барып 10 мың теңге берген кезде последний ақшаны бергенім есімде да. 2-3 күннен кейін сол сәтте есіме алдым да, қарасам қайтадан ақша тұр да қалтамда ше. Бірақ бір жақтан келді. Сол кезде түсіндім да, оказывается, ақша ол бір рет қана кеткеннен кейін анау соғып кететін ақша емес, қайтып келеді екен да. Орын толмайтын ресурс емес. И мен де вот соны түсіндім да, вот адам сен бастап кезеңде как анау әлі тәжірибең жоқ, ақшаң жоқ кезде сен ана ақшаны Марғұлан аға айтқандай малай сияқты жұмсай алу, вот ақшадан жоғары болған кезде ғана сен анау ақшаң сияған братчикаң болады, и сен оны басқара аласың. Егер сен оны сенен биік тұрса анау психологиялық түрде, сен анаған бата алмайсың, сен жұмсай алмайсың, жұмсаған сайын қорқа бересің. Сондықтан бірінші, ең бірінші жаңағы Қуаныш мырзаның упражнелері бар, психологиялық түрдегіші, медитация болсын, сонымен просто бірінші ойланып көрші, ақша деген көз алдыңда не істей алады ол сағаншы. Просто миға бір сигнал жіберсең, а одан кейін бастап сенде уже басталады, а уже мүмкіндік болады екен ғой деген сияқты. Менде тура сондай қорқыныш болды. Мен мысалы киімге көп ақша жұмсап қойған кезде менде қандай сезім пайда болды, как будто менің жинап қойған ақшам азайып бара жатқан сияқты. И мен қайтадан бұрынғы кедейлік өмірге қайтып оралатын сияқты сезіндім да өзімше, бәлейін деген сияқты. И одан кейінгісі кезінде бір екі жаңағы зайчаға, нормальный зайчаға алып еді үйде, барып пистолеттер сатып алған ойыншық. Сол кезде әке шешем ұрысқан, и келіп жатқан кезде үйге қатты ұрысқан жоқ негізі. Соны ұрсады деген ой даже мен жетті да қатты, бәлейін қазына алып қойдым мынаның бәрін, қазыналар ойыншық тарап қойдым қазына, ұрсады деген сияқты. Сол қалып қалғанда тура сол сияқты, сізді кезінде ақша жаратқаныңыз үшін ұрысқан, жаңағы қандай болған, өзіңізді кінәлі сезінесіз, тура сол ғой әке шешеңіздің алдындағы вот вопростар психологияға қайтып тіреледі да. Болмаса әке шешеңіз біреуі дұрыс емес ақша жаратқаны үшін ұрысқан бір бірімен, иә иә, қалып кеткен, и как бы жаратылысқа байланысты. Негізі вообще мына нәрсені дұрыс түсінген жақсы, бай адам ақша тапқан адам емес. Ақша табу бұл байлық болудың да көрсеткіші емес, өйткені ұры да ақша табады ғой. Өлтіретін адамды ақша табады, одан қатты картежіңді ақша табады. Оны бай қылмайды. Байды бай қылатын ақша жарату өнері. То есть жаратқан кезде ғана адам бай болады. Ойлашы, бір адам бар, ода 100 миллион доллары бар да, 100 миллион теңгесі бар, бірақ жаратпайды. Бұл бай екенін сен қалай білесің адамды? Бірге машина алмаса, үй алмаса, қасында көмекшілер, қызметкерлер болмаса, командасы болмаса, бұл адамның сен бай екенін қайдан білесің сен?
Никак білемайсың, дұрыс па? 100 миллион теңгеден пайда ровно шот 0 қой, потому что она, может быть, эскобара құсап, айтады ғой, қызымен бірге таудағы ашып жүргенде жылыну үшін жаққан ғой, 2 миллион доллар жаққан бір түнде. Ну, может, сонда бір пайдасы бар шығар? А бірақ ақшаның пайдасы жоқ қой. Ровно шотым, ешқандай пайдасы жоқ. Ақшаны жей алмайсың. То есть физически ақша саған бітіп кірмейді да өміріңе. Никоим образом. Қолыңызда Нигерияның мысалы ақшасы осы несі. Мен бір нәрсе қосқым келіп тұр да. Ну, глубокий болып кету мүмкін, бірақ мен былай ойландым да. Мен де осындай қорқыныш болған кезде мен былай шешкем. Қазір мен неден қорқып отырмын? Мен ақша бітіп қалады қазір. Содан кейін ақша кемейді деп отырмын ғой. Значит, мен өзіме сеніп отырмын. Ол ақшаны жасаған мен, ол ақшаны тапқан мен деп. Ал бірақ өмірлеріңізде мынандай сәт болған ба? Ақша жоқ, ештеңе жоқ, бірақ сол ақша, керек ақша өзінен өзі табылады. Ал оны жасағансыз ба? Жоқ. Сонда мен былай ойлаймын да, егер де сіз ақша жаратудан қазір кінәлі сезініп, оны ары қарай кемейтінін білетін болсаңыз, бұл сенбеуге алып келеді. Бір зат қосып. Сіз өзіңіз там, иә, аузыңызда болуы мүмкін, сенуіңіз мүмкін, бірақ сіз қазір бір эксперимент жасаңыз. Денеңізбен сенбей тұрсыз да ол нәрсе. Керек бір эксперимент жасап тұрсыз. Мен қазір ойланып отырмын да, мынандай бір ойын келді де басыма. Мысалы ақша жаратқан кезде мынандай ғой, енді бұл кісі жаңа өзіне жаратқан кезде сұрақ туындап тұр ғой. Иә. Сосын жаңа сіз айтқан мысалыңызша оқуға қатысты. Жеке басымда мысалы мынандай болды да, МГУ-дағы оқудың ақшасын төледік. Енді шамамен, білмеймін, біз триместрден 720 мың төлейтінбіз да. Қай жылдар бұл? 2011, 12, 13. Қазір мен примерно 2 миллион деген ғой, грубо говоря, сезім бойынша. Ол ара триместрна, жылына 3 триместр ғой, 2 жыл оқисың. Әңгімені қарасай. Жоқ, мен айтқым келіп отқан сол кезде, мен қазір бағана мәкең мысалын ойланып отқан кезде, маған оны төлеу қиын болған жоқ ше. Мен кәдімгі қуана барып төледім соны, бірақ мен есімде сол жылдары шамамен мен 250 мыңға киім алып көрген кезім болды да. Мә, аға, мен ана не істедім, үйге келген кезде мен ана киімді тығып тастағанмын. Қоңшы? Иә, бірінші білмеймін не екенін, ана автомат түрде істеген әрекетім ғой. Үйге келген кезде бірінші істеген әрекетім ана тығып тастағанмын ғой, перденің артына ше. Андай бір вариант бар білесіз ба? Итке қазір кесіп тастау деген. Жоқ, ол екінші қадам бұл менде. Шаг 2. Бірінші ана тығып тастадым. Бірінші ойым ешкім көрмеу керек ана дегенше. Бірақ оны ана көрмесе не үшін алдым деген сұрақ бар ғой. Смысл сонда емес пе? Екінші қадам мен ана этикеткаларын алып тастадым ба? Енді мама, үйдегілер көрмесін деген сияқты. Бағасын үшінші түсіріп айтасың да? Айтпайсың ба мүмкін де? Мен ана мүлдем айтпауға тырысамын да. Жоқ, ана жерді сіз ойладым да. Қараш, анау боль болып тұрған жоқ қой мен анан жұмсау. Неге анау боль болып тұр? Мысалы киім алу өзіме ақшаны жұмсау. Ана білім де өзіме ақша жұмсау ғой. Негізі. Мен ойланып отырмын да, екі азынандай бір түйінге келдім да. Мынандай сияқты да, жаңа теңге дегеннен шықтық қой. Теңге деген не? Ол теңге деген ана этимологиясына кіретін болсақ, ана бағана мен сізге жаңағы кофе беремін, сен маған лид жасап бер деген ол екі айырбас теңескен кезде теңге тең дегеннен шыққан дейді да, тең дегенше. Кескен мырза кәдімгі. Вообще мен бұда бекер оқымапсыз ғой. Сол қараңыз, енді валюта ретінде өстіп айту үшін оқығанмын ғой кезінде. Сол ана валюта теңестіретін құрал болып тұр ғой. Енді не үшін маған киім боль болып тұр? Мен оның құнын түсініп тұрған жоқпын да, ар жағында ол маған не теңдік беретіндігін. Мен үшін теңдікін түсініп тұрған жоқсыз, иә? Иә, анау маған теңсіз болып тұр. Мен мысалы МГУ-ды нақты түсінетін да, бұл маған өмірлік азық болатын да. Енді қараңыз, түсіндіріп бере аласың. Иә, түсіндіріп бере аламын. Мен қараңыз, мен ең алғаш халықтың алдына жаңа киіммен шықтым ғой. Сол кезде халықтың мен бұрын шортик блокпен шыға беретін. Иә, шортик блок деген жинсы. Сүкірмекпін десең, ешкім адам ғой, иә? Шамамен. Ол сияқты ақшаң жоқ, бірақ бұл сондай. Сыртта қарасаң сондай. Иә. Сол кезде қараңыз, мен кәдімгі ана жаңа бәленбайымның ақшаға киім шыққан кезде аудиторияның қабылдағанын көрген кезінде, яғни ол ақшаның неге жұмсалып жатқанын түйсінген кезде, анау менің миымда теңесті да. Түсіндір алдың ба? Яғни бұдан шығатын түйін не ғой? Осы жерде айта салайын да, бір мысал. Мен қазіргі балаларға қайтадан алдыңғы эфирді жамандап тастадым ғой, қазіргі балалар. Мына эфирді бір көтеріңізші. Қазіргі балалардың миында керісінше осы бір зат басқаша жүретін сияқты да. Өткенде үлкен ұлымыз қанша 11 бәле мың теңге бір ойыншық сатып алған. Мен үшін боль ғой, 10 мың бір бәлеге ақша сатып алу деген кішкентай кезімдегі травма болуы мүмкін. Сосын сұрап жатырмын да, енді екеуміз сөйлесіп отырмыз. Сосын айтамын, қалай ойлайсың? Осынша ақшаға мынау травма дедім ғой, пластмас. Кішкентай кезінде 50 теңгеге ақша тауып жүрсің көзде. Иә. Қалай екенін айтпай ақ. Сен ананың жауабы мынандай болды. Енді ана су шашатын ойыншық қой. Мен бұл пластмас үшін емес қой дейді да ақшаны. Мен бұны ана сезім үшін төледім ғой дейді да, осыны алған кезде асырса ойнау. Мен ана менің миымда теңесіп кетті кәдімгідей ше. То есть ананың жұмсаған ақшасы ақталды да кәдімгідей ше. Мен ойлаймын да, мүмкін мына жерде бұл кісінің 50 мың теңгені өзіне қиын болып жатқандығы сол 50 мың не беретіндігінде болып тұр ғой проблема. Мысалы қарашы, телефонға қиналмаймын деді жұмсауға. Айтып қалды. Иә. Айтып қалды бір сөзінде десің ба? Телефонның алдық сол жерден. Телефонның беретін статусының теңдігінде менде сұрақ болып тұрған жоқ қой. А бірақ жаңа киімге немесе жаңағыдай қыдыруға келген кезде оның беретін теңдігі болып тұрған жоқ. То есть мен ана сезім, мысалы қараңыз, қыдырдым. Қыдырғанда беретін ана сезім мен үшін құнсыз болып тұрған, мен үшін мына айырбас тең емес болып тұр. Керемет, өте керемет жерге келді. Бұл жерде сезімдердің құнсызы. Құн жоқ. Бізде вообще негізі көп адамдар. Әсіресе еркектерге. Иә, еркектерге вообще көп адамдарда бізде вообще сезім, эмоция деген нәрсе напрочь бағаланбайды ғой, нөл теңге.
То есть бір адамның настроениесі 0 теңге. То есть 0 теңге. Бұза салу. Да, вот бұза, то есть өзінде 0 теңге болғаннан кейін бір өтік 0 теңге. Ол адамның настроениесі вообще, блин, вообще жоқ. Тем более, ол 0 теңге болғаннан кейін оған еще жасалған шығындарды біз түсінбейміз. Мысалы үшін мамаңызға барып примерно 35-35 мың теңгеге 101 роза алып көріңіз, көрейін. Вроде бы как любой әйелдің арманы теорияда. Да? То есть теорияда любой әйел 101 роза алса қуанатын осылай ғой. То есть любой еркек машина алатын сияқты алған кезде қуанатын сияқты. 101 роза алса қуану керек. Мен сізге айтайын. Просто егер сізге андай бір көшеде таныс емес адам емес. Адам емес. Мысалы, балаңыз, жарыңыз, жақыныңыз берсе 90% әйелдің жауабы қандай болады? Хорым айтайық қандай? Не керегі бар? Не үшін алдың? Не үшін шығындандың дейді. Хотя теорияда бұл нереальный романтика ғой, по идее қарап отырсаң. Нереальный бір үлкен нәрсе ғой негізі қарап отырсаң. Тура сондай, егер тура сол схемамен әкеген машина алып бергендер біледі. Не қыласың бұны алып деген бар? Керек емес еді. Керек емес еді. Керек емес еді ғой. Бұл ана машинаның неге есе қымбат тұратын еді ғой деп айтты. Иә. Тура сондай әңгіме айтылады. Бұл не деген нәрсені білдіреді? Біздің эмоциямыздың вообще бір сезімдердің бағасы нөл екені. Енді бір жақ керек. Ойлаш, бір адам элементарно аяқ ауруды сезбесе, бұл аяққа сұрақ көбет. Мына аяғым сау ма, сау емес па деген сияқты. Адамның денесі егер ұйықтап жатқан кезде ойлаш, ұйықтап жатып, тұрттың ана бір сезді бұны, оянса, уже сенде вопрос болмайды. Бірақ тұртесің, оянбаса, мына өліп қалды ма деген сұрақ туындайды. То есть сезімнің бар жоқтығы по сути адамның тірі немесе өлі екенін білдіреді. Кезеген нәрсені. Мысалы үшін махаббат деген не ол? Махаббат деген екі адамның арасындағы сезім. Егер сезім болса, бұл адамның бір-біріндегі махаббаттың тірі екенін айтады. Егер сезім болмаса, бұл адамның махаббаттың өлгенін айтады. Бұл кезеген жерде нәрселер. Ол достыққа да байланысты кезеген нәрсеге. Сондықтан да біз ойлаймын, бір де жалпы сезімнің құны болмағаннан кейін, бұл қайдан туындайды? Опять же, таныс психолог деп айтатын нәрсе. Бұл адам бізде қайта өзімізбен контакт болмағаннан кейін, то есть өзімнің мысалы үшін мынау нәрсе сіздің сезімнің вопросыңыз бар екенін білдіреді. Например, ренжіп тұрсың біреуге, может даже по делу ренжіп тұрсың. Например, кешігіп келді ол, ренжіп тұрсың. Енді жақсы көріп бір айтқан айтпай қою болатын шығар. Ал бірақ егер де көріп ана мысалы үшін айтады, кешігіп келдің, ренжіп тұрсың, мынандай болса, ладно, қойшы дей салсаңшы, сен ана өзіңнің ішкі сезімдеріңді құнсыздандырсаң, бар ғой ішінде сезім, қайта айтылу керек, ол шығу керек қой. Онда ана бір қыз жақсы көресің, подкаст жасай алмағанмен бірдей де болды, пайдаш. Ана сезімді қара ойлашы, бір қызды жақсы көресің да. Сенде сезім бар іште. Егер ол әрекетке ауыспаса, қалай негізінде, қалай аталады ол? Тормоз. Одан көп қой сөз. Ешқандай жақсы нәрсе жоқ. Тұрса сол сияқты біздің ішіміздегі сезімдеріміз, мысалы үшін ренжісіміз, біреуге обидамыз, сол қорқынышты да бағалау керек та, қорқыныш не үшін, бұл қорқыныш не үшін пайда болды. Ал біз оның бәрін түсініп тұрмыз, өткенде бір жігіт, бір қыз ана айтады, үлкен бір обидасы бар екен да жалпы еркектерге сондай. Бір проблемасы бар ғой, келе жатыр. И таксист анаған өзінің өмірінің проблемасы айтқан ғой. Сөйтіп мынандай оңай заключение келген ғой анау кісі. Мә, менің проблемам херня екен ғой дегенші. То есть ананың проблемасының қасында менің проблемам херня екен ғой деп. Біраз уақытқа жақсы болып қалады. Например, қараш, Құдай сақтасын. Сенің бір саусағың кесіліп қалды. Кесіп алдың. Күйдіріп алдың. Қарасаң, анау бір қолын күйдіріп алған. Ата таба сенің саусағың күйгенін өзгермейді ғой. Бұған да менің саусағым күйіп қалған екен, ладно, мынаны емдеңдер деп айтсаң да ладно, жарасады. Бірақ қарамай қоймайсың ғой, бұл по-любому емдеу керек қой бұл нәрсені. Сондықтан да сезімнің құнсыз екенін осы бір экспериментпен бір байқауға болады, егер біз сезімдерді забивать етсек. Әйелдер не үшін түрік сериалын көретінін білесіз ба? Не үшін? Өйткені ана жердегі проблеманы көріп өзінікі шүкір дейді ғой. Аллардың проблемасын көріп ана түріктердің өзінің ұмытып кетеді да. Менің күйеуім нормаль екен ғой деп па? Иә, менің күйеуім нормаль, ұрмайды ғой мені деп. Не факт, ұрмайды. Қоссам бола ма маған? Қос, қос. Анау сияқты қап тұрмайды. Ескен мырза, қосын деді, қосыңшы. Эмоция сезім тақырыбына егер тереңдесек та. Маман ретінде. Не, маман ретінде емес, маған бұны кім Гордон Ньюфилд, мен Канаданың белді психолог, сол кісі бүйтіп түсіндірді. Мысалы біз эмоция мен сезімнің айырмашылығын түсінбейміз, кейде тіпті анау ананың аудармасы деп ойлаймыз ғой, орысшадан қазақшаға ше. Бірақ екеуі екі бөлек құбылыс, екі бөлек әлем. Мындай екен де, сыртта бір өзгеріс орын алады, жаңағыдай. Менің ақшам шотымда азайды. Немесе жаңағыдай көшеде бір ситуация болды, әйтеуір сырттағы өзгеріс менің клиент отказ берді. Да, реакциям ағзамда биохимиялық өзгерісті тудырады. Гормондар бөлінеді. Иә. Миымда нейромедиаторлар, гормондар бөлінеді, жүрек қағысым жиілейді деген сияқты. Бұл эмоция екен да?
Yani osu bir kısa merzimde körünüs tabatın betimden, hareketimden osu emotsiya. Endi kızığı ol emotsiya bükül ana situasiyada bärimizge birdey әсер etti. Mesela dәл осы жерде қазір бәрімізде отқан кезде бір жарылыс болатын болса, бәрімізде миымызда адреналин бөлініп, жүрегіміз қағып кетуі мүмкін да. Бірдей. Бірақ енді сол ана бойымыздағы өзгеріс әрекет күйінде, сезім күйінде көрініс тапқан кезде біз түрленеді екенбіз да. Жа біреу қашу мүмкін, біреу құтқару мүмкін деген сияқты. Мысалы қараш, жа ақша жаратылған кезде ол андай ғой, эмоция әсер етіп отыр ғой. Енді менде екі түрлі таңдау бар сияқты да, әрекетте мен не істеймін? Жа қайтадан өткізіп жіберемін бе құсқын деп, немесе мен бұны челлендж ретінде қалдырып көбірек ақша табуға тырысам ба? Яғни эмоцияның сезімге конвертациясында сияқты да вопрос. Бұлай кеңірек мысал алып көретін болсақ, мысалы қараңыз, мен кейде ата-аналарға қалжыңдап десем де, балаларыңызға деген махаббаттың барына еш күмәнім жоқ, бірақ жақсы көріп отырғаныңызға күмән бар деп. Неге өйткені, жаңа махаббат біздің бойымыздағы эмоция ретінде сезімге, жақсы көруге айналуда проблема да. Мысалы қараңыз, біреу-біреуді жақсы көріп ұрса, ол жай ғана жақсы көру, махаббат жақсы көруге емес, жек көруге айналып кетіп отыр деген сөз ғой. Дұрыс емес, сезімге айналып отыр да. Мысалы қайтадан исламның мысалы да. Жарайды, мектепке барған кезде бір қызға ғашық рұқсат бар ма? Бұл ол кісі берді рұқсат пен негізі рұқсаты бар, дәл осы историяға рұқсаты бар. Жоқ, рұқсатсыз бөліспеймін ба? Баласын рұқсат алады, айтуға бола ма историяны деп? Сторисқа да құрмет, иә. Сосын қарап мынандай болды да, бір қызды ұнатып қалдым. Ойбай, махаббат, қуанжуанды өзіңіз сияқты. Махаббат қой, енді ол махаббат өмірде көрініс табу керек қой, сезім күйінде. Қалай көрініс табуы мүмкін? Жаңағы шашынан тарту, портфельмен ұрып қалу, бірдеңке лақтырып қалу, бұл да негізі махаббат қой, бірақ жек көру форматында көрініс тауып жатқанда, а егер тура сол жақсы көру форматында, яғни эмоция сезімге дұрыс айналса, не істейді? Сыйлық береді, хат жазады, білмеймін, басқа бірдеңке істейді, иә, өлең шығарады, тасындағы кете беремін да. Бірақ бізде кейде осы мына мысалдар болмағаннан кейін, жетіспегеннен кейін, мүмкін әкесінен көрмегеннен кейін ол мынаны істейді да автоматты түрде. Бұны істеу үшін бізге көрген сол үйреніп керек емес сияқты да. Енді жаңағы кейсті де қараңызшы, мен ақша жараттым, ол менде эмоция ретінде стресс қой. Енді мәселе мен сол стрессті эмоцияны қандай сезімге айналдырамын? Ұялуға ма, әлде бір керісінше талпынысқа ма? Осы жерде жақсы нәрсе айтып отырсыз. Өзіңнің миыңды соған сендіре білу, ол талап какой-то бір түсіндіріп беру. Иә, түсіндіріп беру, миға түсіндіру ресурс талап етеді да. Мен мысалы Land Cruiser алған кезде өзім кінәлі сезіндім негізі. Сөйтіп Қуаныш мырза екеуміз кетіп бара жатырмыз, оны айтқан ғой сіздер. Әл фарабидің бойында Қуаныш мырза бір жақсы идея келіп қалды, болды Land Cruiser ақталды деп қояды да мысалы ше. И мен содан кейін любой нәрсе аламын ба, жақсы нәрсе өзіме қимай тұрған кездегі ақталды дей беремін болды. Қоңшы? Иә. Любой нәрсе мысалы ол негізі затқа мысалы қымбат зат болса, мысалы жаңадан көлік алам ба, мысалы бір жақсы сезім болып қалды ма, немесе жаңағыдай бір идея келіп қалды, немесе бір жаңағы сол машинаның арқасында бір кездесуге бардым и сол кездесуден жаңағы переговордан жақсы не алдым, ақша алдым, блин ақталды деймін болды. Қоңшы? Вот осыны сендіру маған басында ең қиын сол болды. Яғни өзіңе анау саған пайда алып келетін рұқсат бере алу. Ғалымдар осы жерде бүйдеп айтады, бағанағы эмоция, біз ешқалай эмоциядан қорғана алмаймыз ше. Бүкіл ер адамда, әйел адамда бәрі эмоцияға әйтеуір шалдығады, бірақ сезімге келген кезде еркектер жаңағы блокқа басады ғой, көрсетпеуге, шығармауға, білдіртпеуге ше. Тормоз. Иә. Енді осы жерде жаңағы ғалымдардың айтуынша, біз эмоцияны сезімге дұрыс конвертациялауымыз, дұрыс аудара алуымыз, ол есейгендіктің белгісі дейді да. Қоңшы, неткен аяқта кесек-кесек мысалдар айтып жатыр, мен айтайын құшын. Мынандай болды. Кәуіттім жаңа екі ақын отырып алып бір бірімен айтып жатқан сияқты болып отыр андай. Құлаңыза бір сөйлесейік, құсы деп отырсыз. Бермей отырсыз құлаңыза. Вообще бермей отырсыз. Бол. Айт, ал бір сөйлесейік, айтып отырсыз. Жаңа кісі жаңа қазір оған да кінәлі сезін сияқты эмоцияға. Оған да қайтып келеді, бірақ алатын айта берейін десіңдер. Айта беріңіз. Эмоцияға, мысалы эмоцияға жарату керек деп отыр. Мысалы қыдыруға барасың. Мен өзім кінәлі сезіне беретінмін. Құдыруға барасың, там баняға барасың, массажға барасың. Ақша кетіп отыр ғой. Альбом, анау кінәлі сезіну бар. Енді бұл тоқтаған қай кезде болды? Мен соны инвестиция деп қабылдаған кезде мен тоқтадым ғой. Болды. Өйткені мынандай да, сіздің қазақша тілмен айтайын. Сіз қазір қыдырасыз, барасыз, ақшаңыз жаратасыз, сізге эмоция пайда болады. Ол эмоция сізге жаңа нейрон береді. Нейрон сізге офигенный идея береді. Ол идея ақшаға айналады. Сосын ақталады бұл. Китайцы мыналарды десе бар ғой, әдемі. Енді мен бір история айтып берейін. Ойбай, сіздер жақтан бір история. Иә, біз жақтан история кетсін. Іші бағам десең, іші бағам. Жаңағы қымбат квартирағам. Сөйтіп енді оған дейін қорқып жүрмін квартираға қымбат квартира алу деген. И сөйтіп ана жерін душы, ваннасы күшті да. Сөйтіп жатырмын ваннада. Енді ваннада не шортыма жатпайтын шығарсың енді. Сөйтіп екі адам жатпайтын шығарсың. Екі адам жатпайтын шығарсың. Андай да, кішкентай квартирада тұрамын да, бүйтіп анау холодильникті ашып тұрса біреу араға өте алмай қаласың уже ше. Сонымен өтіп бүйтіп бара жатырмын, анау душым мынандай ғой, ішім екі ақ адам жатады, ой екі адам жатады. И сол кезде жаңағы анау мысал келеді да,
Криширонал футболист па, футболист? Ой ба, ха. Біздегі Исламхан футболист па, футболист мысалышы. Криширонолдың сүгіз ана документалды фильм көрдімді со жайды. И қарасам ана өзіне үйін мықтып салып тастаған. Үйіне жаңа бассейн істеп қойған. Бүкіл жағдайын жасап жатыр да. И ойладым, Криширонолдыға осында әрекеттер үшін ол мықты футболист болып жүргені. Өткені өзі инвестиция жасап жатыр ғой. И бассейн ішінде велосипед қойып қойған да. Со бассейн жүріп өткен айтады да, мен дейді осында тренировканы тек ана жаққа барып алмауым керек дейді. Мен қасында тұрған, мен сол үшін ақша табамын дейді да. Сол кезде мен түсіндім. Жақсы душ, жақсы ванна, жақсы үй ол өзіңе салып жатқан инвестиция. Сен де мысалы жақсы мына ми былай айтқан кезде сенің шешім қабылдау біздің анау Кришиналдың ақша келетін несі ол аяғы болса, біздікі мынау ғой. Сонда мен ойладым да сол кезде миыма, егер миымдағы әсерлерге жақсы шешім қабылдау үшін әсер ететін нәрселерге ақша салсам, жақсы квартира бәріне. Значит, мынау одан да көп ақша келеді деген сондай болды. Страшно болды. Жаман айттың ба? Жаман айттыңыз. Жаман айттыңыз. Күтіңіздер. Барселона. Барселонада жүрмін. Айтпаслап. Жоқ, айтайын. Негізі, бұл кейс ретінде беріп жатқан сияқты. В общем, Барселонада құпия кітабын уже жаза бастадық. Уже андай бір қиын кетіп жатыр да, құпия кітап. Анау жерде не қылып жатырмын. И мен ана жақта бір түсіне алмай тұрмын. Компьютерім тұр, там, дәптерім тұр, не тұр, нерде там, еще не бар. Планшет бар. Сөйтті да, заголовок жазып жатырмын. Почти болмады. Артем келді да, айтады да, Хуанша, а что это у тебя такое планшет? Деп, вообще, тақырып неде? Бөлігі әңгіме. Да, осында дедім. Да нет, надо же купить новый, деді жаңағыдай. Төрт бір сөйтсе ана ручкасы бар. Жаңадан шыққан екен, байқамай қалған ба? Өйткені айпад мен нөмірім қатты жоқ та. Сөйттім да жаңағы клавиатурасы бар, сосын барып. Сөйтіп мен ойладым, мен осы сорлың кесінер екен ғой, болмай жатқан менде депші. Бар, магазинге кеттім ана жерге. Магазин болса, магазинде жоқ. Ана мынау кітап қалып кеткен жайында. Мен жаңағы не қылып іздеп, сөйтіп Фамада Саградан қасында не бар екен? Анау үлкен Apple магазині бар. Кіріп жаңағы алдында ашып қосып не қылдым да и неде прям қосып несін жаңағы клавиатурасы бар клавиатурасын қосам да и клавиатурасында не жазып жатырмын жаңағы тақырыптар ше бір нәрсе андай мындай деп и қарасам тақырып бітіпті да айтам фу мына лап не ақталды деп айтпайды ше и расымен де өйткені жүрмей жатқан жұмыс егер жүрген болатын болса какимто бір себебі бар ғой сондықтан да негізі мен ойлаймын бұл мәселеде жаңағы именно эмоцияға байланысты эмоция бізді әрекетке шақырады. Оны ұмытпау керек та қараңызшы. Жаңағы нәрсе ғой, эмоция ғой, сезімдер деп айтасыз. Махаббат сезімі болмаған адам гүл бере алмайды, ашуланбаған адам ұрамайды, там, ренжімеген адам там, несін айта алмайды. То есть кез келген әрекеттің артында белгілі бір эмоция тұрады да. Белгілі бір эмоция тұрады. Сондықтан да егер эмоциямыз егер толыққанды болатын болса, и және де ол эмоцияның бір жақсы жері, жаман жері де ол эмоция әрдайым шығып отыратын болса, бір жақсы жері ол бізде қайтадан алуға болады ол нәрселерді. Эмоция өзі қатты үлкен гениал нәрселерден алынбайды. Мен мысалы үшін әлемде қанша нәрселерді көрдім, араладым. Білмеймін, мысалы үшін там Америкаға барып келдік, 20 мың доллар жаратып келдім. Ол қарасаң Америкада. Маған Америка эмоция берген жоқ маған. Маған Ниагарский водопадтың үстінде кетіп бара жатқанда вертолетпен прям анау қарап, анау үлкен не ғой, несі видеоны могущественный, ана маған қатты әсер етті, типа ана бір кішкентай екенмін ғой, мынау үлкен екен ғой, бір бақытты бір сезім болды. Ал бірақ ең қызығы қарасаңыз, Ниагарский водопадтағы менің шығындарымды қарасаңыз, бүкіл шығыннан может 200 доллар мен 500 доллар шықты вертолетпен ұштық. Қарасаң, ананың қасында сен тиын да, қатты не емес. 20 мың долларын бермеген эмоциясын там, осы одан 200-300 доллар нәрсесі береді. Сондықтан да эмоциядағы нәрселер қатты үлкен бір глобальный нәрсе емес, әдетте осындай мелочь нәрселер. Например, жаңағыдай душының жақсы болуы деген сияқты әңгіме ғой. Сондықтан егер бізге азында тұрған кезде мына нәрсені ойлаймын да. Так, задача мынау. Азанда тұрғандағы сезімің жақсы болу керек, ұйықтағандағы сезім жақсы болу керек болды. Такшы, бақытты өмір деген не ол? Бақытты өмір бақытты күндерден тұрады, такшы бейді. Бақытты күндерден тұрады. Бақыт жылдан, бақыт жыл, бақыт айдан, бақытты күннен тұрады. Енді бақытты күн деген не ол? По сути қарасаң, сен қуанышпен оянасың, менмен емес, сезіммен. Иә? Оянасың. И как бы, ну, жақсы көңіл күймен ұйықтайсың. Болды. Грубо говоря, егер бейді физиологиялық тұрғыдан қарасаң, осы сезім. Егер тұрған кезде сенің жақсы настроениемен оянсаң керемет, бірақ жақсы настроениемен оянбай қалсаң не істейді? Задача қалай? Жақсы настроениемен тұру керек, күнді жақсы бастап еді ғой. Ол үшін не керек? Ол үшін қарапайым мәселелер керек. Жаттығу жасасаң, мысалы үшін, мен ренжіме де, там, мысалы үшін, жаман бір кремнің үстіне қарап, аджимана жасағаннан, бір әдемі бір, мысалы, арнайы бір жерде жасаған жақсы. Арнайы, мысалы үшін, автобусқа барғанмен, там, машинамен барған жақсы деген сияқты. Болмаса душқа түскен кезде, ана бір өзінің мен де білемін да, менің душымда 36 тесік бар да, 36 тесіктің мен біреу ақпай қалса мен көремін оны, білмеймін, почему сондай.
Нерм орочи, он бәрі ақ тұрды. Мен білмеймін, ана кинода болды ғой, біз рекламадыш. Сен пысық да, мен бұл душаға да бітші. Мен маған соны бір не де, а бұл егер сен қуантатын болса, проблема жоқ, 25 мың деген тұрады, басында астырасың. 2 айда бір ауысса, проблема жоқ, басында. Қорқсызда, ол душ қымбаттау кетеді. Неше? Егер не ақсашы? Душ қымбаттау болуы мүмкін, бірақ ең несі бар пастель қожымызда. Мә, андай. Пастель қымбат ай. Жоқ, мәселе қымбат арзан емес қой, мәселе қана шана 25 мыңнан алған әсер 25 мыңнан көп болып тұр ғой. Сенің миыңда. Иә. О көп болса, сен 25 мыңда мысалы мынандай, маған ота жасату керек болып отыр. Ота 100 мың болса, мен алатын әсерімді сезіп тұрмын ғой, денсаулығым, өмірім, мамандығы деген сияқты. Мен 100 мыңды төлей беремін ғой. Мәселе сомада емес қой. Мен алатын жаңағы әсерімде. Жоқ, просто эмоция алу қымбат та емес деген нәрсеге айтып отырсың ғой. Иә, қымбат емес иә. То есть пастельдің таза болуды. Бізде білесің бе қазақ қандай проблема бар, иә? Қандай? Білмеймін. Қазақ демей қойын. Мен таныстамын деп айтайыншы, білмеймін. Ана пастель ауыспайды да көпші. Қайдан білесің танысыңызды? Білмеймін, байқаймын. Екі адам душқа түседі, біреу пастельін. Біреу пастельін қарап жүреді. Жоқ, жоқ. Жоқ, элементарно ана, мысалы мен қонаққа бардық, кетеш қонаққа барған кезде мен қазір енді қатты гостиницаға барып, қатты үйлерге бармаймын. Бірақ кезінде мен анау бір свежий бір иіс шығады ғой. Сол мен, мысалы мен 10 үйге барсам, бір біреуінде ма сондай сезім шығады. Менде подозрение бар, что мынау пастель бұл. В смысле, біреу жатқан болған неше? Нерде? Просто қатты иіс шықпайды, сол жата береді. То есть, ауыл... Жоқ, ана... Иісі қатты емес адамдар жан болған десек. Иә, қатты жұқпаған ше. А, бірақ анау бір жақсы пастельмен, свежий пастельмен ауысқан адам басқа сезім береді, ұйықтағанда сезім береді. Сондықтан мен ойлаймын, егер өзіміздің өмірімізді... А вот орыстарды, басқаларды қарасаң, орыстар жақсы деген нәрсе емес ол. Вот орыс танысымды айтып қояйыншы. Орыс танысым бар, үйіне барғанда деп па? Жоқ, ана бір, шынымен де элементарно бір көңілді көтеруге ғой, біз білмеймін, жақсы тамақ жеу деген бір. Осыны бір неде отельге жатқан кезде болды да. Несі күшті-күшті потенциалдар тұрады. Біздің мойында бер, біздің потенциалдар бір разын цветін бірнәрсе болған. Түр жаман, ана жолама, иә, құдалықты, құдалықты келген. Иә, сондай болып тұрады ғой. Пастельдің ана. Су. Иә. Пастель гүл-гүл болуы мүмкін, ортасы тесік болуы мүмкін, пастельдің ше, сондай болған ғой, мойындау керек. Енді алдында сондай болған, өзім мойындаймын, ол кісілерге тек кетпесін. Сосын мен ойландым, не үшін менің үйім отель сияқты бола алмайды деп ше. Қош, сұрақ өсіп айттыңыз деп, өзім конкретно айттыңыз, иә? Конкретно айттым. Сосын мен айттым, тұрған душтан шыққаннан кейін менің кәдімгі аппақ не тұрсын, нелерім, полотенцеларым күніге ауысып тұрсын, недегі, отельдегі сияқты. Қойыңыз ше. Иә, пастелім де солай ауысып тұрсын деп. Мен кешке жақын жатқан кезде анау пастель анда шынымен свежий болу керек ше. Мә, күшті болады. Ұйықтаған кезде де ұйықтаған кезде де приятно, жастық тұрған кезде де приятно да. Күшті сол. Анада кімге сұрақ қойдың да, Марғұн аға ше? Марғұн аға, енді ауылда енді туысқандары барамыз, өзіміз тұрдық. Ағандай едік қой деймін де, мысалы бір көршілеріміз бар. Огород жақсы табыс табатын десең ше. Бірақ дастарханға барасың, дастархан өте қарапайым ғой деймін де, сіз кім ше ана үй тауып отқан табысына десем. Мейірбек дейді да, ол ең бірінші адамның байуы өзіне деген махаббаттан басталады дейді. Егер ол дейді сол дастарханға көнетін болса, жаңағы айтқан элементарный даже кілем ауыстырмайтын болса, ақшасы бола тұра, жете тұра ше, ол өзіне деген махаббаттың төмендігін білдіреді дейді. А өзіне махаббат төмен адам ешқашан байымайды дейді. Сондықтан вот хотя бы элементар, мен ешқашан дейді даже мысалы табиғатқа шығып жүрміз ғой дейді, достарымызбен отырған кезде егер дастархан таза болмаса, мен отырмаймын ана жерде дейді. И достарым жаңағы ұрысады дейді да, арасында тиіседі маған дейді да, не болды, иә, не болып кеткенсің ба деген сияқты ше. Мен айтамын дейді да, ол просто өзіме болған стандарттардан басталады ғой, элементарно дейді да, дастарханнан басталады ғой дейді. Ошы байт айтады ғой, ақшасы болса жаңасын алсын дейді да, болмаса таза ұстасын дейді да. То есть бұл жердегі мәселе кір нәрседен айтып жатырмыз да. Жоқ, негізі айтайын деген нәрсем, вроде бы ақша жаратқаннан кінәлі сезінемін деген қарапайым сұрақтан келді. Ал бірақ бұл өте шынымен де фундаменталды нәрсе ғой, өйткені қараңызшы, біз мен осы сұрақты, осы нәрсені айта беруін шаршамаймын. Бізге ақшаға байланысты ешкім әңгіме айтпаған. Әке шешеміз, ағайындарымыз, мұғалімдер, имамдар, біз контактер береді, адамдар айтпайды. Ақшада единица айтатын нәрсе, ақшаның экономда деген нәрсе, генерал нәрсе айтады. Конечно, ақшаның экономда деп елдің бір айта берсе, мамаң экономда дейді, папаң экономда дейді, атаң экономда дейді, мұғалім экономда дейді, досың экономда дейді. Бүкіл әйелің болса, әйелің экономда дейді да, ақша жаратқанда кінәлі сезіну логичный нәрсе ғой. А бірақ ақша эконом ақшаға қатысты істелетін бір ғана әрекет қой, оны табу керек, көбейту керек. Есіңізде қандай еді? Үш әрекет бар, иә? Ақша балаға. Иә. Yeah. Жалпы функциясы табу керек. Біріншісі жоқ, біріншісі сақтау. Екіншісі жарату, одан кейін табу. Иә, yeah, балаға. А шо өмірде үш функциясы наоборот жүреді, табасың. Табасың. Иә. Төрт табасың, көбейтесің, жаратасың, сақтайсың. Болды. А сақтау біреу ғана да, ал үш функция атқарылмаса мынау өзі бір не болып қалады да, бір төртеу түгел болмай қалады да.
сонда бул эмоция. Э, мырзалар, мен ойлойм, жакшы ачылды бул тактык деп ойлойм. Э, будан артык несе берүүнүн кажы жок чыгар. Жалпы Нуржан мырза, энди өмүрүңүздө мындай бир суракка өтө көп жооп алмаган чыгарсыз. Рахмат сурагыңызга. Бигерек коюп бузак деген жоксуз, э? Сиздин, э, сиздин осындай сурагыңыздын аркасында неше түрлүү окуялар эстедик. Бәрі қызық болды деп ойлаймын. Ал, осымен онда қорытындыласақ, иә? Түзетіңіз. Бізде бізде жауап жоқ. Біз тойлық десең ба? Жоқ, айтпаса оны бәрін айтып тастаған сияқтымыз негізі. Айтып тастаған. Иә, иә. Бүгінгі мынау екінші шығарылымға бір сыйлығыңыз бар ма, Қуаныш Мырза? Болды, шығарылым жоқ па екен? Бас басаң байға дегенде шығарылым сайын. Екі не бойы бердік дейсіз ғой. Иә, 25. Шүкіршілік дәптердің несі? Төменде аты жөндеріңіз тұр. Осы аккаунттағыларға біз шүкіршілік дәптерін өткен бағдарламадағы шүкіршілік дәптерін бердік, сыйладық. Сондықтан Жәнібек Мырза өзі бәріне береді. Керемет не болды? Осы форматқа жауапқа қанағаттандыңыз ба? Точно ма? Түрдің ба? Түрден көрініп тұр ғой. Түрден қарасам, түсі көрініп тұр ғой. Иә, иә. А, сіздер нормально болды ма? Жауап? Иә. Құрметті тағы. Тағы бір нәрсе, құрметті көрермендер, сіздерге осы формат өтсе, бүгінгідей сұрақ-жауап форматы өтсе, міндетті түрде комментарийге жазыңыздар, осы формат жақсы ма, әлде алдыңғыда өзімізге сұрақ тауып алып, өзіміз жауап берген дұрыс па, қайсы формат дұрыс болса, соны біз таңдаймыз, ары қарай солай жасап тұратын боламыз. Жақсы, рахмет, бүгінгі шығарылым осымен тәмам. Сау болыңыздар.